Құрметті пайдаланушылар, назарларыңызға үй тапсырманы беру және де файлды бекіту жөніндегі нұсқаулықты ұсынамыз. Бұл нұсқаулық қашықтықтан оқыту және де онлайн сабақтарды жасау уақытында арналған нұсқаулық болып табылады. Ол үшін күнделік сайтына өтіп, кіру батырмасын басуыңыз қажет болады және де өзіңіздің пайдаланушы аты мен құпия сөзді пайдаланып жүйеге кіргеннен кейін мектеп жұмыс үстеліне өтуіңіз қажет. Өткеннен кейін пәндер мен сыныптар блогында сіздердің сабақ кестесінде бекітілген сыныптар және пәндер тізімі шығады. Үй тапсырманы беру үшін сіз қажетті пән бойынша, қажетті сынып бойынша журналға өтіңіздер. Өткеннен кейін сабақ парақшасына өту үшін журнал бетіндегі күннің үстіне басу қажет. Күннің үстіне басқаннан кейін сізде сабақ парақшасы ашылады. Егер қосымша түрде сабақ үстінде өтілетін ақпарат бар болса, яғни қосымша деректер, қосымша оқуға арналған кітаптар және де басқа деректер. Ол үшін сабақ парақшасындағы файлдар бекіту функциясы арқылы қосымша түрдегі файлды бекітуге болады. Оны файлды таңдау батырмасын басқаннан кейін файлды таңдап, жүктеу батырмасын басу қажет. Егер балалар файл арқылы үй тапсырманы орындап жасау қажет болса, онда үй тапсырмаларын беру уақытында үтті қосу батырмасына басқаннан кейін міндетті түрде тексеруді қажет етеді және де нәтижелері бар файл қажет батырмаларын басуыңыз қажет. Егер нәтижелері бар файл қажет батырмасы басылмай қалса, онда оқушы үй тапсырмасын орындаған уақытта файлды бекітетін мүмкіндігі пайда болмайды. Үй тапсырмасының сипаттамасына үй тапсырмасының сипатын енгізуіңіз қажет. Қажет болған жағдайда минутпен есептегендегі орындау уақыты енгізуге болады. Ары қарай файлды бекіту батырмасы арқылы файлдарды жүктеу батырмасын басып, қажетті файлды компьютерден енгізуге болады. Оны бекіткеннен кейін файл автоматты түрде жүктелетін болады. Ары қарай үтті беру батырмасын басып, үй тапсырмасы автоматты түрде балаларға беріледі. Қажет болған жағдайда жаңа үтті туралы хабар беру үшін жаңа жазба батырмасын басып, балаларға жаңа үй тапсырмасы бойынша хабарлама беруге болады. Осы жағдайда сыныптың атауы көрсетіледі. Қажетті хабарламаны жасағаннан кейін оны жіберу батырмасын басқан уақытта жазба автоматты түрде сыныптағы барлық пайдаланушыларға жіберілетін болады, яғни ата-аналар мен оқушыларға. Жазбаның деректерін жапқаннан кейін сізде үй тапсырмасының парақшасы ашылады. Оны өңдеуге, көшіруге және де жоюға болады. Оған қоса күнтізбелік жоспарлауға өтетін батырма бар. Қажетті үй тапсырмасының файлы осы не берілді тақырыбында тұрады. Кімге берілді блогында оқушылардың тізімі шығады. Үй тапсырмасының күйін өзгерту үшін, яғни орындағаны туралы ақпаратты енгізу үшін қосу батырмасына басу қажет, яғни барлығында тексеріліп жабылды дегенді білдіреді. Егер үй тапсырмасын тексеріп шығу қажет болса, онда күйін өзгертпей тұрып, сіз баланың үй тапсырмасын тексеріп болғаннан кейін күйін орындалды немесе тоқтатылды деп ауыстыруға болады. Орындағаннан кейін балаға автоматты түрде үй тапсырмасының күйі келеді.